Батыс Қазақстанда биыл облыстық және аудандық маңыз бар жолдарды жөндеуге республикалық және жергілікті бюджеттен 14,6 миллиард теңге қарастырылып отыр. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы жолаушылар көлігі және автомобильдер жолдары басқармасының басшысы Айдар Миниев мәлім етті. Толығырақ алдағы сюжетте. Осы қаражатқа ұзындығы 215 шақырымнан асатын жол жөндеу көзделуде. Барлығы 37 жобаны жүзеге асыру жоспарланса, соның 20-сы 2021 жылы басталып, биылға жалғасса 17-сі жаңа жоба. Осылардың ішінде көптен шешімін таппай келе жатқан облыс тұрғындары үшін әлеуметтік маңызы бар ерекше жолдар бар. Қазіргі таңда конкурстық рәсімдер жүргізіліп жатыр, мердігерлерді анықтау бойынша, кейбір нысандар бойынша қазіргі таңда жол құрылыс материалдарын дайындау жүргізіліп жатыр, объект басына апаруды. Енді үлкен бізде үлкен жолдар ол енді Тасқалаға қарай болашақ жолы 5 участок Федоровка Ақсай, 2 участок Чапаева Жаңғаласай кейін Бұлғырлен Ақсай жымпеті, Барбастау Ажайық ендер сияқты үлкен біздің реконструкцияларымыз бар. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы жол қауіпсіздігімен жөндеу жұмыстарын партиялық бақылау алған. Партия өкілдері қаражаттың мақсаттары дұрыс жұмсалу үшін қосымша шараларды қолғалу қажет деп санайды. 21 жылдың 23 шілде айында облыстық мәслихаттың қаржы және бюджет мәселелері бойынша және инновациялық даму және кәсіпкерлік мәселелері бойынша тұрақты комиссияның бірлескен отырысында Батыс Қазақстан облысы жөніндегі бойынша жөнделіп жатқан автомобиль жолдарының сапасы туралы мәселе қызу талқыланды. Жол сапасы жөніндегі көптеген мәселелерді осы жерде айтылды. Соның ішінде жолдардың сапалы жасау үшін бірінші кезекте облыстық жолаушы көлігі және автомобиль жолдары басқармасының жобалау сметалық бөлім ашу қажеттілігі айтылды. Өткен жылы мемлекеттік бағдарламалар аясында 32 миллиард теңгеге 329,8 километр жол жөнделсе, оның 185,7 шақырымы жергілікті жолдар. 11 ауданда облыстық және аудандық маңызы бар жолдар бойынша 36 жоба жүзеге асырылып, соның нәтижесінде тұрғындардың республикалық және облыстық жолдар арқылы облыс пен аудан орталықтарына қарым-қатынасы жақсарады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.